Қалалық әкімдіктің кадр бөлімі сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі облыстық департаментінің өкілімен қалалық мәслихат депутаты Нұр Отан партиясының мүшесі бүгін қалалық ішкі саясат бөліміне екі бірдей бас маманды таңдауға қатысты. Үміткерлерді іріктеуге қалалық ішкі саясат бөлімінің басшысы да атсалысты. Алдын ала мемлекеттік тесттен өтіп, құжаттарын жинаған үміткерлердің бірі Арман Нұрланұлы. Ол тәжірибелі маман. Бұған дейін Благодар ауылдық округінде жетекші маман, бас маман қызметін атқарды. Мемлекеттік және жергілікті басқару мамандығының иесі алдағы уақытта сатылап өсіп, әкім тіпті министр болуды армандайды. Мақсатым осы жаңа мемлекеттік қызметтің жаңа имиджін қалыптастыру және де болашақта осы жаңағы ішкі саясат бөліміне жаңағы негізі жұмысқа тұру себебім, жаңа конкурсқа документ тапсыру себебім болашақта жастардың жаңа әлеуметтік жағдайын, жаңағы жастардың жаңағы экономикалық саясатын жаңа жүзеге асыруына және де жаңа болашақта елбасының жаңағы алға қойған жаңа мақсаттарын жүзеге асыруына өзімнің жаңа септігімді тигіземін деп толық негізде айтуға болады. Қалалық ішкі саясат бөліміндегі екі бос орынның қызметі екі түрлі. Бірі мемлекеттік сатып алулар заңдылығына, екінші жастармен жұмысқа жауапты. Бұл екі лауазымда бас маман төменгі лауазым болып саналғандықтан жұмыс тәжірибесі талап етілмейді. Тек біліктілік талабында белгіленген мамандықтарға сәйкес болған жағдайда және қажетті құжаттарды ұсынған жағдайда, тесттен өткен сертификаты болған жағдайда кез келген азамат қатыса алады. Әңгімелесуге келген үміткерлер мемлекеттік қызмет, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл, жергілікті мемлекеттік басқару және өзін өзі басқару, жеке және заңды тұлғалардың өтініштерін қарау тәртібі туралы сұрақтарға жауап берді. Сонымен қатар Қазақстан 2050 стратегиясы, қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыты стратегиясы сұралды. Іріктеуге келген 10 үміткер бірер күннен соң өздерінің бұл қызметке алынғанын немесе конкурстан сүрінгенін әкімдік сайт арқылы біле алады. Егер жаңа қызметке іліксе, жалақылары 73 пен 99 мың теңге аралығында болады. Алтынай Сағындықова, Сергей Калашников, Тәулік.